Мен тон алып қайттым Сарыағаштан, білесіздер ма? Сарыағаштан тон алып қайттым. Өйткен себебі білмеймін. Ол оларға жаңағы заң жүрмей ма, ол жақтағыларға басқа ма, мен түсіне алмай қойдым. Өйткені менің өзімнің қарақан басымда талай нәрсе өтіп жатыр, құқық бұзу, тем более құзырлы органдардан бұзылады менің нелерім бәрі, білдіңіздер ма? Енді мен айтайын, сіз областной әкімсіз ғой, мен сізге әдейілеп осы жөнінде келіп тұрмын. Мен негізі Сарыағаштың қызымын. Осы елге келін болғаныма 40 жыл болды. Ал менің төркінім Сарыағаш қой. Сарыағашқа екі үш рет бардым. Екі үш ретінде де мен барғанда да әшейін бармаймын, той жиын, бір нәрсеге бар. Мен тон алып қайттым Сарыағаштан, білесіздер ма? Сарыағаштан тон алып қайттым. Өйткен себебі білмеймін. Ол оларға жаңағы заң жүрмей ма, ол жақтағыларға басқа ма, мен түсіне алмай қойдым. Міне, қазір менде, міне. Е, жеке вопрос қой бұның бәрі, айналайын, айналайын. Жеке вопрос Сен болсын, мынау жиналысты Тұра базарға айналдырма, айналайын. Тұра Бұны, тұрыңыз. бұл жеке вопрос. Кейін Мақұл, жаңағы жеке жеке қабылдайды. Соны жеке барып беру керек қой сұрақ. Не ол?